Ал Петропавлда аула сыпырушы көп қабатты үйдін алдың адам танымастай абаттандырды. Бақытжан Әділов ескі ойыншықтар мен тұрмыстық заттардан неше түрлі мүсіндер жасаған. Қазір олар балалардың кәдесіне жарап тұр. Он саусағынан өнер тамған шебермен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы танысып қайтты. Бұл үйдің алдынан өткен адам қайда бара жатқанын ұмытып қалады. Бір қарағанда қарапайым ғана аула, жақындасаң жайнап сала береді. Мына мүсіндердің бәрін Бақытжан Әділов істеген. Бұл темірлер, тастаған ағаштар бар, доскалар бар. Үшемнің астында қаладың, полынды қаладың тіңізін сол қойып қойдың астында. Жан-жағына дүниелер дөңгелектерді құрастырып. Бақытжан Әділов бұл үйде аула сыпырушы болып жұмыс істейді. Ол түкке жарамай қалған ескі заттарға осылайша екінші өмір сыйлайды. Бәрін сырлап күтіп ұстайтын да өзі. Темір тесіктерді лақтырып жібереді ғой, сонда балондарды тастайды, соны жинап-жинап құрастырып. Мына не ғой, тәрек ұры. Тәрекінің несі соныкін алып келіп. Соншалай қызық болады балаларға, қызық қой. Бұл ауланың осындай кейіпке енуіне тұрғындарды үлес қосты. Солардың бірі Афанасий Дроздецкий. Ол талай жыл пәтер иелері кооперативін басқарған. Қазір 95-те. Бұл жерде түк болмады. Бірте-бірте көлік тұрағы, содан кейін үйдің алды асфальтталды. Біздің аула ең әдемі, ең таза. Аула сыпырушы үй алдына гүл егіп, көлік тұрағында белгілеп қойған. Ол бұның бәрін тұрғындардың рахмет деген бір ауыз сөз үшін жасайды. Бақытжан Әділов ауланы абаттандырып қана қоймай, жасыл желекке бөледі. Мына ағаштарды ол отырғызған. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.